Ой, бір абырой асқақтап тұрған адам құсап келе жатқанын қарасай, бір өзін мадонна сезінеді ау деймін осы кісі подружкаларының арасында. Осы кісіге бір айна беріп қоймасам, өзін көрсін қандай екен. Мына бала да не үйленбеді, не қоймады. Қашан үйленеді екен, а? Ай, бұл да бір дені дұрыс әйел алса болар, топырлап үйге келіп жатып алмай, нервіме тиеді осы. Жеңше, не ойлап келатсыз? Е, мен не ойлаймын сол, ту, айналайын, осы қайным үйленсе екен, ертерек өсіп өнсе екен, бәріміз бір үйде бір отбасы болып тұрсақ екен. Сенің қамың ғой сол. Рахмет. Сен ше? Мен сол, жеңше, сіз кез келген жерде сыйлысыз ғой, сол жеңшем абыройын берсе екен деймін. Әсіресе подружкаларыңыздың арасында сыйлысыз ғой. Ой. Сондай абырой берсе екен деп жүрмін. Абыройды былай, айналайын. Алдама мені, алдама, жымиып жүрші сәл ғана. Онсыз да бізді алдайтын өмір жалған жарнама. Алдама мені.